Қайырлы күн. Бүгінгі сабақта мен сіздерге Excel программасында кестені қалай құру керек, осы жөнінде көрсететін боламын. Бірінші Excel программасын ашамыз. Бізде осындай Excel-дің терезесі ашылады. Мұнда қарасаңыздар, жаңағы Excel программасы өзі бірнеше ұяшықтарға бөлінген болып көрсетіледі. Енді осы жерден өзімізге қажетті кестені сызатын аймақты белгілеп аламыз. Ол үшін тінтуірдің қай жерден бастап жаңағы кестені сызу қажет, сол жерге тінтуірді апарып бір рет басамыз, және де тінтуірдің сол жағын жібермей басып тұрып, бізге қандай аймақта кесте құру қажет, сол аймақты тінтуірді жібермей белгілеп аламыз. Осы белгіленген аймақ көкпен белгіленеді. Осыдан кейін жоғарғы жағында главная деген меню жолында главная деген батырма бар. Осы жерден қарасаңыздар, мынандай төрт бұрышты терезе, яғни граница деген батырманың жанындағы қара стрелкаға басамыз. Сол кезде бізге границаның бірнеше түрлері шығады. Соның ішінен біз все границы деген түрін таңдаймыз. Сол кезде қарасаңыздар, біздің жаңағы белгілеген аймағымыздың барлығы бірнеше ұяшықтарға бөлініп, қара сызықтармен сызылды. Енді біз кестені құрған кезде бірінші кестенің тақырыбын жазуымыз қажет. Яғни мен қазір мына жерге кесте тақырыбын жазатын болсам, ол бір ұяшықтың ішіне сыймайды. Яғни жалпы кестенің тақырыбы бір жолда ұзыннан ұзақ тұрады. Ол үшін не істейміз? Ол үшін жаңағы осы біздің біріктіретін аймақтарымызға тінтуірді бір рет басып апарамыз. Одан кейін тінтуірдің сол жағын жібермей басып тұрып, осы аймақтарды, яғни бір жолды ұзыннан белгілеп аламыз ерекшелеп. Осыдан кейін тағы да осы главная бөлімінде қарасаңыздар, объединить деген батырма бар. Яғни мынандай белгішемен тұруы мүмкін, немесе объединить деп жазылып тұрады. Осы батырмаға бассақ, бізде жаңағы кесте болып ұяшықтарға бөлінгеніміз бір жол болып қалды да, кестенің тақырыбы көрсетіліп тұр. Мысал ретінде осы ұяшықтың ішін үлкейтуіміз қажет. Біз және төмен қарай, яғни оны созуды үйрендік. Енді осы ұяшықты жаңағы тағы да бір үлкейтетін жолы, жоғарғы жағында қарасаңыздар, ағылшын тілінің әріптерімен жазылған бағандар тұр. Бұл ағылшын тілінің әріптері бағандар деп аталады. Осы әріптердің ортасына келсек, тағы да тінтуірдің түрі өзгереді. Осы кезде тінтуірдің сол жағын жібермей басып тұрып, жаңағы тінтуірді оңға қарай жылжытатын болсақ, ұяшықтың іші үлкейіп көрсетілетін болады. Егер де бізге кесте құру барысында осы ұяшықтағы бір сөзді бірнеше рет қайталау керек болса, осы ұяшықтың төменгі жағында қарасаңыздар, жасыл нүкте тұр. Осыған тінтуірді жылжытсақ, тінтуірдің түрі қосу таңбасына өзгереді. Осы кезде тінтуірдің сол жағын жібермей басып тұрып, төмен қарай жылжытатын болсақ, тура осы сөздер көшірілетін болады. Немесе кесте сызу барысында бізге бірнеше ұяшықтарды біріктіру қажет болса, тағы да қай ұяшықтарды біріктіруіміз қажет, осы ұяшықтарды белгілеп аламыз, тінтуірдің сол жағын басып тұрып, және де тағы да объединить батырмасына басамыз. Сол кезде бізде бірнеше ұяшықтар бір ұяшық болып бірігіп қалады. Және де осы ұяшықтың ішін бояу керек болса, главная бөлімінде құю белгішесі бар. Осыған басамыз, қандай түске бояу керек, сол түстің түрін таңдап аламыз. Ал егер кестедегі сөздердің түсін өзгерту керек болса, А деген батырмаға барып, кестедегі сөздің түрі қандай түске өзгеру керек, сол түстің түрін таңдап алып, сөздерді де өзгертсек болады. Excel программасында кесте құрудың да осындай бірнеше жолдары бар. Егер сіздерде тағы да сұрақтарыңыз болса, комментарийге жазсаңыздар болады. Және де сіздерге сабақ қызықты болса, ары қарай осы құрылған кестені Word-қа көшіріп, және Word программасында қалай жұмыс жасау керек, осы жөнінде түсіндіретін боламын.